Отандық еврокоптер тағы да әуеге көтерілді. Ауа райының құбылуына қарамастан ЕС 145 пен Ми 17 тікұшақтары бүгін Астана аспанын шарлап сынақтан өткізілді. Елордадағы 19-132 әскери бөлімінде болған оқу-жаттығу туралы тілшіміз тарқатады. Түрлі түсті қаламмен сызылған мына шимай шатпақты бір көргеннен түсіну қиын. Ал 19-132 әскери бөлімінің сарбаздары үшін бұл күнделікті жұмыстың бір бөлігі. Әсіресе оқу-жаттығу алдында олар бұны тақтаға түсіріп қана қоймай, командирге әр сызбаның анықтамасын тақылдап айтып берулер шарт. Сынақтан сүрінбей өткендері ұшу алаңына жіберіледі. Әдетте оқу-жаттығуда әуеге көтерілу құқығы тек 7-8 ұшқышқа бұйырады екен. Алайда бүгінгі тұманды күн олардың санын 4-5 адамға дейін сиретіп тастады. Себебі отандық еврокоптер S-145 тікұшағы ұшып қонуға қолайлы болғанмен, боранды күні оны пайдалануға болмайды. Бұрқасын тұрып ауа райы күрт бұзылғанда еврокоптермен ұшпаймыз, себебі ол жеңіл, қатты жел кезінде бағытынан жаңылысып қалуы мүмкін. Десе де отандық тікұшақ бүгін әуеге көтерілді ақыры. Ұшқыштар тізгінді кезектеп ұстап, кемі 2 сағаттан Астана аспанда қалықтаны. Тәртіп бойынша бір ұшқыш жылына 78 сағатын ұшуға арнау керек екен. Бүгін Қатардағы Ми 17 тікұшағы да толықтай тексерістен өтті. Бүгінгі оқу-жаттығуға отандық 2 еврокоптер, S-145 және Ми 17 тікұшақтары жұмылдырылды. Аптасына 2 рет болатын жоспарлы оқу-жаттығудың мақсаты жас ұшқыштардың шеберлігін шыңдап, техниканың сапасын тексеріп, сынақтан өткізу. Бүгінгі тұманды ауа райына қарамастан болған оқу-жаттығуға мамандардың берген бағасы жақсы. Асыл Әділханұлы, Жандос Битабаров, Астана.